Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Айбар Ағазизбен кезекті рубрика, яғни отандық өнім, біздің отандық производительдер, отандық өндірушілердің нарыққа қалай өздерінің тауарларын шығарып жатқан жайында мен сіздерге кішігірім бір обзорды видео. Бүгін біз Тамиш текстиль, яғни Шахадат ханымда қонақтамыз. Сәлеметсіз бе, Шахадат ханым? Сәлеметсіз бе, Айбара? Сәлеметсіздер ме, оқырмандар, көрермендер? Біз бүгін біздің компаниямызда бәрін сіздерге көрсетеміз. Үлкен рахмет. Сондай қонақжай, прям келгеннен, прям өзімнің әпкем үйіне келгендей болдым, шынымды айтсам, прям күшті болып жатыр ше. Шахадат ханым, сізбенен кішкене жақынырақ танысайықшы. Мен үнемі всегда ойлап жүрмін, что Тамиш текстиль деген кезде, енді бұл Турцияның ба, бір шетелдік бренд деп ойлап жүргенмін, расында, прям. И алдында келген кезінде сіз айтқан кезде, бұл біздің отандық, біздің отбасылық деген кезде шын аузым ашылып қалды. Өзіңізді кішігірім таныстырып жіберіңіз және осы брендіңіз жайында кішігірім айтып кетсеңіз. Менің атым Таджиева Шахадат. Тамиш текстиль біздің отандық өнім, біздің семьямыздікі аббревиатура дейді. Есіміміз Таджиева, Адалят мама, Мухаббат сестренка, Илхам папа, Шахадат я. Я последняя буква, веду компанию Таджиева Шахадат. Это моя компания нашей семьи. Тамиш – это семейный бренд. Да, почему Тамиш думает, что иностранная компания? Первые 20 лет мы занимались импортом товаров. Из Турции много завозили, из Китая. И потом только в 2011 году мы начали пошив постельного белья. И сначала был импорт, а потом мы стали отшивать постельное белье. Поэтому многие покупатели знают нас по турецким товарам. У нас был и турецкий товар завоз, и Китай. И сейчас мы тоже выступаем как мультибренд. Мы завозим импортные товары и отшиваем постельное белье. Но последние 12 лет мы получили признание, качество и репутация нашего бренда растет, потому что люди приходят через 5-7 лет, которые пользуются постельным бельем и просят вот такой же комплект нам повторите, фотографии высылают, конкурсы устраиваем. И поэтому я горжусь, что мы производители Казахстана. Керемет. Сіз гордиться етем деп қойсыз. Менің өзіме прям үлкен сондай мотивация болды, шынын айтқанда. Естіп тұрған кезде аузым ашылып қапты ғой, мен точно ма, кәнекей Гуглдан қарайықшы деп, Гуглдан іздеп кеттік қой сізді, прям толыққанды ақпарат іздеп сіз туралы. Вот көрдіңіз ба, халқыңыз сізді білмейді. Халқыңыз сіздің осындай қазақтың қызы, осындай сапалы тауардың өндірушісі екенін білмейді екен. Залға кірдім. И шынымды айтсам, көзім жан-жаққа жүгіріп, қаншама ассортимент. Шахадат ханымның бәрін өздеріңіз тігесіздер ма? Только честно, пожалуйста. Өзіміз тіккен, получается, вот эта вся витринка постельное белье, жастықтар, на коллекция көрпелер, национальные скатерти, дастархандар, жастықтар, на көрпелер. Очень пользуется высоким спросом национальный дизайн, покрывалдар, жапкыштар. И у нас очень много импортных товаров. Айбара, да. Турциядан келеміз, высшего качества, турецкие товары, это полотенца и халаты. Но на самом деле опыт большой, мы можем предложить рынку соответствие цена-качество, цены в нашем магазине очень хорошие. Мы делаем качественную отборку. Поэтому все, что можно отшить, мы шьем. Но я не говорю, что мы все шьем. И мы прямо говорим, у нас есть импортные товары и собственное производство. Но секрет за последние 5 лет, доля продажи нашего пошива дошла до 60%. Керемет. Я 60% сатылған товарлардан өзіміз тіккен товарлар. Мен мынандай нәрсе айтқым келеді да, көбімізде біз импорт, экспорт деген сөзді естіген кезде, ой, ол қымбат. Яғни ол андай байлардікі, только мен емес деген сияқты подсознательном уровне біздің миымыз солай қабылдайды, иә. Бірақ мен сіздің магазиніңізге кірген кезде мен неге ғашық болдым. Мен баған айналайын-ау, барахолкада не бар деймін да, осындай жерлерде жүріп, осындай жақсы тауарларға өзіңізге қазірден бастап етіңізді үйретсеңіз екен, иә. Сіз енді есіміңізді айттыңыз, семьяңызды айттыңыз, өзіңіз жайыңызды кішкене тағы бір ақпарат.
Я өзім жайлы не айтам. Я мама двоих детей, старшему сыну уже 21 год, младшему 12. Воспитываю. У нас неполная семья, я воспитываю детей сама. Дети отлично учатся. У нас такой, знаете, аналитический подход к знаниям. Мы не напрягаемся, и у нас 4, 5. Я так училась, и дети также учатся. У меня дети хорошо учатся, младший на отлично учится. И поэтому вот любовь к знаниям, она, наверное, где-то прошита. Ну, я благодарю генетику, да, у нас с рождения получается хорошие данные, мы хорошо осваиваем любые знания. Старший сын уже помогает, последние 2-3 года он помогает мне в бизнесе, поддерживает, в курсе всего того, что происходит, и именно внутренняя стратегия, где мы поддерживаем свое производство. Самое ценное, знаете, что для нас, Айбара? Самое ценное для нас — это наши сотрудники, это наши кадры, это наши люди, наши татешки, которые у нас работают 12 лет и уходят только на пенсию. Некоторые даже на пенсию не хотят уходить, с нами работают. Поэтому, как сказать, в нашей компании самое ценное, Айбара, это то, что наши кадры держатся за нашу компанию, поддерживают. И когда мы проводим мероприятия, я говорю сотрудникам, мы не просто шьем, мы не просто производим, мы поднимаем экономику Казахстана. И вот это для меня гордость, что мы можем внести какой-то вклад, пусть маленький вклад, в экономику Казахстана. И все наши сотрудники идут под этим лозунгом и понимают, какую миссию они несут в нашей стране. Керемет. Прям қазірдің өзінде маған сезіліп тұр отбасылық бизнес, отбасылық құндылықтар. Жаңа айтып жатырсыз, ең бізге қымбаты ол біздің жаңағы сотрудниктеріміз, командамыз деп жатырсыз, иә. Яғни бұл жердің өзінде өзінше бір вайб да, андай достық, қарым-қатынас, иә. Бір-біріңіздің орталарыңыздағы, иә. Дұрыс айтасыз, соны даже сотрудники мы все, Айбара, семья сияқтымыз. Керемет. Айтып тұрмын ғой, солай сезіледі, да, сотрудниктер күнде келгенде, например, где-то домой приходят, они там переночевали, быстро убежали на работу. На работе проводим по 8 часов, иногда по 10 часов. На праздники мы работаем по 12 часов. И сотрудники каждый день друг с другом общаются, работают. У нас сотрудники на праздниках песни поют. Все счастливы. Я говорю, мы семья. На самом деле мы семья, да, большая семья. Сейчас у нас 65 человек. В какие-то моменты у нас было до 130 сотрудников. У нас большой штат и по офису, и по швеям, да. И поэтому гордо могу сказать, что Тамиш — это семья на самом деле. Керемет. Естіп отырған адамның бойынан бір кішігірім жыбыр өтті, иә, бір мурашки дейміз ғой орысша, иә, сондай өтті деп ойлаймын. Сізге әсер еткен болатын болса, міндетті түрде сіздің бойыңызда да кәсіпкерлік, сондай бір мықты жилка бар. Просто оята білу керек, та, оята білу керек. Мынау бизнес, вот айналысып жатырсыз, сіз айтып жатсыз, уже қанша жыл болды дедіңіз? Общий мен бизнесте 33 жыл. 12 жыл маркамен істеп жатырмыз. Постельный белье тігіп. 12 жыл производства. Тамаша. Айтыңызшы, бұл кәсіппен айналысу қаншалықты выгодно? Табысты ма? Ақша жағы бар ма? На самом деле, да, заниматься текстилем — это выгодно. Это теплые товары для дома. Это приятно, потому что наши покупательницы такие же женщины, как мы. И многие приходят, наши посетители, получить даже релакс. Купили, не купили, товару вообще неважно. Адамдар келеді, да, все посмотрели, пощупали, у нас вся витринка доступная, бәрі ашық тұрады. Ашық көрсеңіз болады, да. И наши покупатели мыналарды сезгенде, көргенде, содан да уже рахаттанып кетеді. Поэтому я думаю, для покупателей, для женщин наш магазин, как релакс, тоже он работает. Но это однозначно выгодно, потому что большой спрос на Новый год, на 8 марта, той бастар, на праздники, на приданное жасау жинағанда. Сол сезондар, целый год сезон болады, да, бізде? И ешқандай убыточный нәрсе жоқ бізде. Поэтому я скажу сразу, что заниматься текстилем — это выгодно. Вообще выгодно заниматься тем, что любишь, где у тебя хорошее настроение. Ты приходишь на работу, и ты уходишь с хорошим настроением. Это основная польза для человека. Мүлде жұмыс істемеген сияқты дейсіз ғой, демалып жүріп, ақша табамын дейсіз ғой. Керемет, керемет. Жаңағы патриоттық сезім деген нәрсенің өзі әлі күнге дейін прям шамайтып бой шығып тұршы. Неге бұл нишаны таңдадыңыз? Неге текстиль? Неге именно осындай ниша? Неге, білмеймін енді, шапка өндірісі емес, там пиджак өндірісі емес, неге осындай жаңағы постельной принадлежности? Почему? Ну, вообще этот бизнес мы начинали с папой.
Ага. Если посмотреть по теории, да, почитать в интернете, то текстильный бизнес самый безопасный. Мгм. Это товары широкого потребления, в каждой семье они используются, без срока годности, Мгм. без относительной моды, и здесь рисков айбара никаких нет. Ух ты. Здесь легко можно начать, попробовать, но текстиль – это база. И вот сейчас уже проработав с текстилем, да, вот нашему бренду 12 лет, мы шьем 12 лет. И наш опыт, да, начало, когда еще в Казахстане не было даже барахолки, не было рынка, мы начинали в то время торговать. Папа завозил импортные товары из Китая сначала, Мгм. потом следующие десятилетия мы завозили из Турции. И тогда мы на самом деле начинали не только с текстиля. Были ткани, была одежда, еще какие-то товары разные были, платки у нас были, и мы тестировали, пробовали. Мгм. Не нужно бояться пробовать, да, чтобы найти свою нишу, нужно попробовать разные вещи. И потом, через где-то 10-15 лет мы остановились на домашнем текстиле, это стабильный рынок, широкий клиент, и самое главное, да, нет здесь утряски, допустим, там, срока годности, или там, что через год что-то испортилось, нужно выбросить. Вот этого нету. Это безопасное направление. И я считаю, что айвара – это такой женский такой профиль, женское направление. Текстилем заниматься, ну, приятно. Все женщины любят наряжать свой дом. Конечно. И поэтому очень легко закупать на свой вкус товары. Но иногда я рассказывала, что не нужно учитывать только свой вкус, а нужно учитывать вкус всех покупателей. Поэтому на нашей витрине очень большой ассортимент товаров. Керемет. Қарап отырсаңыздар, мен не естідім, иә? Мысалға, оқырман тыңдап отырған кезде не алдыңыз, не түртіп алдыңыз дәл қазір? Ең алдымен әйел адамның анализ жасай білуі, иә? Безопасный бизнес. То есть біз енді айтады ғой, қазақта жақсы сөз бар, иә? Екі босағаңа сен деген нәрсе бар. Яғни біздің ең үлкен потогымыз қай уақытта ашылады? Біз өзімізді безопасность, да, чувствуем, да. Өзімізді сондай бір жақсы ситуацияда сезінген кезде біз соны сезіне бастаймыз. Сонымен қатар Шахадат ханым, сіздің жаңағы әңгімеңіз, кішкентай ғана әңгімеңіздің өзінен сіздің соншалықты қаржылай сауатты екеніңізді, маркетинговый стратегияңыздың долгосрочный екенін байқап қалдық. Өте керемет. То есть мен бұл жерде не айтқым келіп отыр? Қаржылай сауатты әйел ұлтты құтқарады, құрметті оқырман. Ұлтты құтқарады. Шахадат ханым, сіздің осы магазиніңізге келгенде, шынымды айтсам, мен магазинге келгенде сезім болған жоқ. Расында бір үйге келген сияқты, сондай уютно, шынын айтқанда жылы, бағана өзіңіз айтып отырғандай. Бұл қалай да бір сіздің әйелдік энергетикаңыздан ба, аналық энергетикаңыздан ба келіп тұрған бір желма деп қалдым. Қалай сіз бизнеспенен отбасын бірдей алып жүрсіз? Қаншалықты сізге бұл жеңіл? Или все-таки өзінің қиындықтары бар ма? В какой-то момент, когда объем работы увеличивается, нам нужны помощники. Я долгое время училась, я люблю выезжать на обучение, и спрашивала, как подобрать сильного руководителя, топ-менеджера. Отвечу так, это невозможно подобрать топ-менеджера, которого тебе нужно. Его можно просто вырастить. И сейчас наши директора, руководители – это молодые девушки, которые пришли в 20 лет, и 13 лет с нами Айман проработал, и сейчас это исполнительный директор. Таких сотрудников мы можем вырастить. И как управлять большим бизнесом, да, когда огромный объем работы? Помощники. Допустим, раньше я занималась закупками сама. Сейчас я плюс еще 3 человека помогают. Мы вчетвером делаем закупки. Это, представляете, какой ассортимент? У нас более 3000 наименований. И каждый день смотреть остаток и закупать товары – это очень сложная процедура. 3 человека мне помогают закупать. В общем, в офисе айбара у нас 20 человек. Поэтому мои опытные специалисты – это люди, которые работают 5-10 лет, 13 лет со мной. Вот это наши специалисты. И с их помощью я могу управлять вот этой всей большой машиной. Керемет. Бөліп жеген нан тәтті. Дәл осы жерде менің басыма тек қана осындай сөз, сонымен қатар делегировать. Өздеріңіз түсініп отырғандай, бұл бизнесті делегировать ету деген бұл адамға толыққанды сену деген сөз ғой. Жүрегіңмен сену деген сөз. Сіз ойлаңыз, қараңызшы, білмеймін, кәсіпкерлер сіздерге қалай, бірақ маған бұл Шахадат ханымды ешқандай бұл жағымпаздану емес, бірақ Шахадат ханым қасында тұрып, бір затымды ұрлап кетеді, мен оған сене алмаймын, өзім ғана басқаруым керек деген нәрсені мүлдем көріп тұрған жоқпын. Яғни толыққанды сіз адамға сену арқылы адамның ішкі жақсы качестволарын өсіріп шығаратыныңызды көріп тұрмын осы жерде. Дұрыс айтасыз. Осылай, Адамдарға сенеміз, более того, даже клиенттерге сенеміз. Керемет. Көріңіз, біздің витрина бәрі ашық. Ештеңе жабық товарлар жоқ. Соны ашып, көріп, ұстап көрген болады, да? И полная витринамыз өзі не көрсетеді, что мы доверяем покупателю.
Например, когда праздники бывают, 100 адам, 200 адам кіреді магазинға, адам көп, ешқандай товар жабылған жоқ, бәрі витрина ашық. Вот этот подход, что у нас открытая витрина, это о том, что мы доверяем, мы ценим наших покупателей, мы любим, и наши покупатели приходят сюда как к себе домой. Поэтому вот это доверие, Айбара, на самом деле очень важно. Но этому надо тоже учиться. Я, наверное, 10 лет училась, как выйти, вот это полное, тотальное доверие, это не врожденный. Инстинкт говорит, держи, сохрани. А вот это отпустить и делегировать, это тоже определенная школа. Я много посещала, да. Яғни кез келген этапта, кез келген жетістікке жету үшін алдымен білім алу керек дегіңіз келіп тұрған. Какие вы все красивые. Саламатсыздар ма? Ага, Салия Кожахметовна, технолог нашего производства, 12 лет с нами работает, начинала цех, вот открывала, набирала персонал, и все сотрудники так и работают. Шахадат ханым, сізге үлкен рахмет, шынымды айтсам, мына дауыстың өзі білесіз ба, маған қандай бақыт сыйлап тұр. Мен тігіншімін ғой. Мен тігіншімін, мына дауыстан прям өзімді прям үлкен бақыт прям сезімі келіп тұр дәл қазір. Айтыңызшы, кішігірім ақшаменен, кәсіпкер өзінің осындай бір кішігірім бизнесін бастап кетсе, ол кәсіпкердің бойында қандай критерийлер болу керек? Әрине кішігірім ақшамен бастауға болады. Даже бір машинкамен бастауға болады, сіз өзіңіз білесіз оны. Думаю, какие качества нужны человеку, чтобы начать? Наверное, в первую очередь цель. Цель, ради чего он это делает. Получилось, не получилось, нужно пытаться, нужно пробовать, да? И, конечно, любой большой бизнес начинается с малого. Поэтому, наверное, вера, идти сквозь то, что получается, не получается, из года в год идти к своей цели, вот это, наверное, очень необходимо человеку, который начинает бизнес. И не бояться начинать с малого, не бояться, что у тебя там простая швейная машинка. Дорогие наши зрители, у нас обычные швейные машинки. Знаете, какой объем мы шьем? Мы можем в день 300-500 комплектов отшить. Вот этими руками у нас очень высокая скорость, и любая швея тоже может начать с чего-то и потом открыть цех, помощников, да, набрать. Поэтому не бояться, пытаться, пробовать и просто идти к своей цели. Шахадат ханым, мен сізде ана жақта витрина прям сделано в Казахстане деп тұр ғой, прям гордость болып тұр, сол жаққа барсақ, да, с гордостью пишем, Айбара, то, что сделано в Казахстане, безумно витрина, да, сделано в Казахстане, открыто пишем, сделано в Турции, и Турция даже засалған. Ешқандай алдау жоқ, все прозрачно. Есть туркменские товары, есть китайские товары, соны бәрін ашық жазамыз. Қазақстанда жасалған. Керемет. Да, и вот любая продукция, которая имеет логотип Тамиш, это отшито в нашей компании, все сертифицировано, качественно и имеет высокий спрос. Понимаю, что сложно, клиент приходит, выбор большой, Айбара, но когда приходит клиент и хочет выбрать какой-то свой дизайн, обязательно найдет на полках очень много расцветок. Бізде екі цех бар. Біреу басқа, это микрорайонда, ол жастық дегенбіз онда. А осында біздің цех постельный комплектерді, то есть покрывал, жапқыштарды бәрін осында дегенбіз. Әлі де қорқып отырған, әлі де ойланып отырған, бастасам жүрмей қалады ғой деген сияқты күмәнмен отырған, дәл қазір сізді қарап отырған кәсіпкерлерге не айтар едіңіз? Қорқпай, надо, во-первых, участвовать в грантах, кредитах. Можно же получить поддержку государства. Потом можно сотрудничать с такими компаниями, которые уже немножко впереди. Например, у нас есть такой опыт. К нам на Домнице могут принести какие-то товары, мы принимаем на продажу. Мы можем их поддержать. Например, нам это, в общем-то, не нужно, но мы поддерживаем домохозяев, которые дома. И вы можете сотрудничать с компаниями и отдать на реализацию свои товары. То есть из дома уже это можно сделать. На самом деле, Айбара, знаете, дипломатия и искусство переговоров – это мое образование, у меня международные отношения. Вот эта вот дипломатия, умение договориться очень сильно помогает. И я знаю, у наших женщин вот это качество врожденное есть. Мы умеем договариваться, умеем общаться, поэтому не боимся, идем, договариваемся и продвигаем свое дело. Поэтому вообще бояться не нужно, мы живем в лучшее время. Нас поддерживает государство, и только наша женская энергия, сила, мощь подвинет и приведет вас к цели. Иә, керемет. Төртеуі түгел болса төбедегі келеді деген. Достықпенен осындай дұрыс қарым-қатынас құру арқылы сіз өз мүмкіндіктеріңізді өз бизнесіңізге тарта аласыз.
бізбен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Шахадат ханым, сізге үлкен алғысымыз шексіз. Бизнесіңіз өсе берсін. Үлкен международный, білмеймін, енді бар ғой, Америка асып кетіңіз, бар ғой, сізге сондай тілеймін шын мәнінде. Қазақтың қара қызы, қазақтың осындай намысын қорғайтын, прям қазақтың гордости болып осылай жүре беріңіз ортамызда. Үлкен рахмет сізге. Алла разы болсын. Алла разы болсын. Қыздар, шектеу тек өзіміздің миымызда екенін мен тағы да біраз дәлелдедім, иә. Шынымды айтсам, мына жерге келген кезде, мына машинканы көрген кезде, прям Гелендвагенде отырғандай сезінемін ғой, өзімді ше, кайфую от этого. Шынымды айтсам, білесіздер, алғашқы грант 500 мың теңгемен ұтқан грантым осындай бір кішігірім ательенің ашылуына мүмкіндік берген еді расында. Өздеріңіз көріп отырғандай, кішкентай ғана ресурспенен үлкен мүмкіндіктерді сіз өзіңізге тарта аласыз. Тек дұрыс адамдарменен, дұрыс қарым-қатынас құру арқылы, тек сөзбен ғана, коммуникацияңыздың дұрыс болуы арқылы сіз өз бизнесіңізді мировой уровеньге шығарып жібере алатыныңызға, брендовый заттарды тігуіңізге сіздің мықты мүмкіндігіңіз бар. Шектеу неде? Не кедергі сізге? Не кедергі? Өзіңізге қарай бір қадам жасаңыз.